Ассаламу алейкум. Тірі болсам қазаққа қызмет қылмай қоймайым. Алаш көсемі Әлиханның осы айтқаны ел жадынан шыға қойған жоқ. Бодандық бұғауы болып тұрса да, Бұқараның қамы деп, қайраулы тұрған қылыштан да қаймықпаған қазақ ұлының туғанына 155 жыл толыпты. Иә, Бөкей ханды ел білет, Алаш партиясын құрып елді ағартуға сүбелі үлес қосқанын мына жұрт ұмытқан жоқ. Бірақ ұлт үшін тағдырдың қайқы қылышынан ілініп кете барған сол көсемге тиісті деңгейде құрмет көрсетіп жүрміз бе? Қарутынға қарық болып отырған Қарағандының бір ғана ауданына Әли ханның есімін әлі бере алмай келеміз. Ондағы жұрт Октябрь ауданын Бөкей ханға берейік деп осыдан 20 жыл бұрын бастама көтерген сол ұсынысты қарау түрлі сылтаумен кейінге қалдырылып келді. Енді міне Алаш көсемінің 155 жылдығында шешіліп кетсе құба-құп болар еді. Сонымен үкімет Қарағандының бір ауданына Әли хан есімін бере ме? Бүгін осы тақырыпты қаузап көрейік, бұл өзекті. Әлихан Бөкейхан Алаш қозғалысының жетекшісі. Оның бастамасымен Қазақ газеті ашылды, Алаш партиясы, кейін Алаш үкіметі құрылды. Көп замай Алаш әскерінде жасақтады. Автономия алып бергенде сол арыстар еді ғой. Бүгін тарихи тұлға Әлихан Бөкейханның туғанына 155 жыл. Ол халқымыздың бір туар перзенті, Алаш қозғалысының негізін қалаушы. 20-шы ғасыр басында Әлихан бастаған қазақ зиялылары ұлттық мүдде жолында аянбай еңбек етіп, мемлекетшілдіктің озық үлгісін көрсетті. Ардақталмай қаншама арыс шатыр, қала түгіл аудан жоқ аттарында. Бір көсемге қаланы тез береді, шын көсемдер қалып қоят қапталында. Айтыстың алдаспана танған Дидар Қамиевтің ашына айтқаны бұл. Ақынның шымбайына батқан бұл мәселе қазақты да қынжылтып отыр. Қарағандыдағы аудандардың атауы 2000-ші жылы өзгертілгені бар. Советскийді Қазбек би ауданы қылып еді, ал Октябрь сол күйі қалып қойды. Жұрт Бөкей ханның есімін берейік деп ұсыныс айтқан, бірақ жергілікті билік оған құлақ аса қойған жоқ. Еліміздің түпкір-түпкіріндегі Алаш ұстанымын насихаттаған, сол үшін құрбан болған, жергілікті Алаш қозғалысы қайраткерлерінің ерліктері ескерілмей, есімдері әліге деген белгісіз болып отырғаны өкінішті. Бұлардың бәрі тәуелсіз қазақ елі үшін құрбан болғандар. Әр уақ риза болмай, тірі байымайды деген дана халқымыздың сөзін ұмытуға болмайды. Алдағы аптада осы ауданға Әлихан есімін беруге қатысты жиын өтеді екен. Комиссия ақыры бір тоқтамға келер деп үміттенеміз, әйтпесе 20 жыл бойы созбақтап келді ғой. Коммунистік жүйенің қаңсығы болып қалған Октябрь дейтін атауды өзгертуде үлкен мән мағына жатыр. Ауданға Алаш орда қайраткерінің есімін беру батыл қадам болар еді. Мұны кейінгі кезде жерімізге көз тігіп жүрген түрлі күштерге берген жауабымыз деп түсінер едім. Хабарды әлгінде айтқан Дидар ақынның тағы бір сөзімен тәмәм қылуды жөн көрдік. Ақын бүй дейді. Көкелер-ау, бір істі қылсаңдаршы, билігің тұрған жоқ қой жат қолында, жер бетінен бір аудан берсеңдерші, жер астында ел үшін жатқан ұлға. Бұдан асырып айталмасымызды білдік, осы жерден тізгінді тартайын, өзектіне қарай жүріңіздер.